Жыл сайын қазанның соңында әлемде инсульт сынды аурумен күрес күні аталып өтіледі. Бұл ауру бүгінгі күнге дейін қаншама жанның өміріне балта шауып, мүгедектікке душар етті. Қазақстанда да бұл кесел айналып өтпеді. Жуырда қаламыздағы нөмірі 3-ші емханада ашық есік күні өтті. Бұл күні барлық ниет білдірушілері қандағы холестерин мен қант құрамын тексеріп, өздерінің артериалдық қысымын өлшеуге мүмкіндік алды. Сонымен қатар медициналық мекемеде тіркеуде тұрған тұрғындар дәрігер-невропатологтан кеңес ала алды. Статистика деректеріне сүйенсек, жер шарының әрбір 6-шы тұрғыны инсультқа шалдығады. Осылайша жыл сайын 15 миллион адам инсультпен ауырады, және осы 15 миллион адамның ішінде 3-тен 5 миллионға дейінгі адамдар көз жұмып жатады. Инсульт салдарынан мүгедек болып жатқан адамдардың пайыздық көрсеткіштері өте жоғары. Осы кеселмен ауыратын адамдардың 80% мүгедек болып қалыпта жатады. Яғни олардың тек қалғаны қалыпты өмір сүре алады. 2016 жылдың 12 ай ішінде инсульт дертіне 152 адам шалдықты. Ал ағымдағы жылдың 9 айы бойынша бұл көрсеткіш 153 адамды құрап отыр. Өткен жылы осы дерттен 28 адам, ал осы соңғы 9 айда 38 адам бұл кеселден көз жұмды. Ешбір дәрі-дәрмекке көнбеген және кенеттен болған бас ауруы, жүрек айну, құсу, сөйлеу қабілетінің бұзылуы, бойында жайсыздық сезіну — бұл осы бір қорқынышты індеттің басты белгілері. Екібастұздықтардың пікірінше, осындай акциялар мен ашық есік күндерінің жиі өтуі емделушілер үшін өте маңызды. Аталмыш емханаға келіп бірқатар медициналық тексерулерден өткен тұрғындарымыздың бірі Резагүл Тажмағамбетова. Мен мына осы емханада тексерілемін. Мен бүгін қан қысыммен қантымды тексеріп жатырмын. Бәрі жақсы деп жатыр. Қантым бәрі жақсы. Біз ырзамыз осындай акцияға. Осындай акциялар көп болып тұрсын. Тек осы мейірбикелерге ырзамыз, күтіп жатыр, қарап жатыр бізді. Айта кетуіміз қажет, инсульт жас талғамайды. Бұған дейін бұл дертпен тек егде жастағы адамдар ауырса, бүгінде аяқ қолы балғадай жастардың өзі осы кеселге душар болуы мүмкін. 3-ші емхана дәрігерлері аурудың алғашқы белгілерін білісімен-ақ медицина көмегіне жүгінген абзал деген пікірде. Індеттің алдын алу үшін салауатты өмір салтын сақтап, шылым шегуден бас тарту, салмақты әрдайым бақылауда ұстау, алкогольді ішімдіктерді қолдануды азайту және дұрыс тамақтансаңыз болғаны. Егер бұл ауру белгілерін бойыңыздан ерте анықтасаңыз, оны емдеу мен одан арылудың жолдары да жеңіл болмақ.